Қызылорда бұл мейірімді халқы бар, қазақылықтың қаймағы бұзылмаған қала. Қызылорда бұл көп ақынның жырына арқау болған музасы. Қызылорда бұл Батыс Қытай мен Батыс Еуропа дәліз жолы. Қызылорда – это когда тебе не стыдно говорить, что ты кызылординец. Қызылорда бұл ақ күмісті ақ диқанның мекені. Қызылорда бұл тұңғыш астана. Қызылорда бұл Сыр бойындағы сырға толы қала. Қызылорда – это родина Батырхана Шукенова. Қызылорда бұл қауіпсіз қала. Қызылорда бұл болашақтың тізгінін ұстар жалынды жастар. Қызылорда бұл сұлу қыздар мен көркем бикештердің қаласы. В Кызылорде 95% населения владеет государственным языком. Это отличная возможность подучить казахский язык. Қызылорда бұл Сыр Алаштың анасы. Қызылорда бұл көңілді, жайдарлы жастардың қаласы. Қызылорда – это когда и у нас есть левый берег. Қызылорда бұл жігіттері нар тұлғалы ержүрек сұлтандар ордасы. Қызылорда бұл жаңа бастамалар мен жарқын болашақтың қаласы.